Ғасырлар пернесі хабарының түсірілім тобы Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданына жол тартады. Бүкіл ордасы Нарын құмының бір аумағы десек, осы Нарын құмының бір бөлігі Бекетай құмында қазақтың асқан дарынды күйші композиторы Дина Нұрпейісова мен от тілді орақ ауызды ақыны әрі күйшісі Махамбет Өтемісұлы дүниеге келген. Махамбет Өтемісұлы 1804 жылы Ішкі Бөкей ордасындағы Бекетай ғымында дүниеге келген. Қазақ тарихына ең әуелі күрескер жыршы, дауылпаз ақын ретінде енді. 1836-1838 жылдардағы Исатай Тайманұлы бастаған ұлт азаттық көтерілісте Бұқараның сөзін сөйледі. Отты жырларымен дем беріп, көтерілісті бастаушының бірі болды. Елбасына күн туғанда ел үшін еңіреп атқа қонған Исатай батырдың жанынан табылды. Махамбет Асанғайғы, Қазтуған, Шалгейіс сынды орта ғасыр жырауларының жалғасы һәм соң еді. Қайранды менің еділім деп, ел үшін, жер үшін қамыға жыр төккен Қазтуғанның елдік рухы бар еді Махамбетте. Жазушы Ақселеу Сейдімбек ақын болмысына қатысты Қазақтың күй өнері деген еңбегінде Махамбет көшпелілер өркениетінің осынау жарық дүниемен шырқырап қоштасқан соңғы үні. Жалына қол тигізбейтін көшпелілердің қыл сағағын тарих тұзағы қылғындырған сәтте асау рухы Махамбет болып тұяқ серіпкендей. Қазақты ұлт ретінде даралап, тарих сахнасына шығарған көшпелілер мәдениетінің буырқанып келіп, жартасты соққан ақжал толқыны Махамбет сияқты деп жазады. Махамбет жырларын жинақтап алғаш жарыққа шығарған алаш қайраткері Халел Досмұхамбетұлы күйшілігі хақында да алғаш мәлімет берген еді. Оның 1925 жылы Ташкент қаласында басылып шыққан Исатай Махамбет кітабына Махамбеттің ел ішінен жинап терген өлеңдері, жырлары енгенді. Міне, осы еңбекте ғалым Махамбетті алып ақын, домбырашы деп жазған. Ұлы жазушымыз Мұхтар Әуезов 1937 жылы Махамбет әрі батыр, әрі жырау ақын, әрі күйші домбырашы деп Махамбет күйшілігіне қатысты тайға таңба басқандай етіп анық айтып кеткен екен. Ал Махамбеттің күйлері күй зерттеуші қауымның қолына қалай жеткен еді? 1950 жылы Орал облысы Чапаев ауданынан Оразғали Сүйіндіков деген қарт домбырашы елден келіп Алматыдағы Ахмет Жұбановқа Махамбеттің қайран нарын, жұмыр мен қылыш, өкініш деген үш күйін тартып береді. Бұл жөнде Ахмет Жұбанов жазады. Бұдан хабардар осы өлкенің тумасы, зерттеуші, ғалым Исатай Кенжалин іздестіре жүріп, елішінен Махамбет күйлерін тартатын Қанаш Иманбаевты іздеп табады. Қанаш Иманбаев Тайпақ ауданының тұрғыны екен. Бұл кезде жасы жетіп зейнетке шыққан Қанаш ақсақал Махамбеттің біраз күйін біледі екен. Исатай Кенжалиннің естелік әңгімесінде күй тарихына, атауына қатысты мәліметтер де бар. Мысалы, әуелі терезе шілтер күйін тартты дейді. Біз шілтерлі терезе болар деп едік. Жоқ, қарттар маған солай үйретті. Сіздер ғой өзгертіп жүрген. Күй осы Калмыков түрмесінде шыққан. Решетка ғой шілтерлі дегені деп түсіндірді. Осы сапарында Исатай Кенжалин Қанаш Иманбаевтың тартуында Махамбеттің жорық, қиыл қырғына, Махамбеттің ақжелеңі, ілме ақжелең, ақтабанай, жұмыр қылыш, тағы басқа бас аяғы 11 күйін жазып алады. 1979 жылы қазан айының 10 күні Қазақ әдебиеті газетіне Исатай Кенжалиннің алаштан сүйінші сұраған мақаласы жарық көреді. Ал енді одан кейін Қанаш ақсақал жазып алған еліміздің күй өнеріндегі насихатшысы болған, ізденушісі болған Мұстафа Ұсмағұлов пен керемет күйші ұстазымыз профессор Қаршыға Ахмедияров барып
Осы Қанаш ақсақалдың орындауында жеті күйді жазып алып, 3 жылдан кейін 1982 жылы Шашақты Найза Шалқар күй деген атпен жеті күйі алғашқы кітап болып шықты. Кейінгі Махамбеттің мына 11 күйі дедік, сол 11 күйін алғашқы нотаға қаттап 2006 жылы Батыс Қазақстан облысының мына музейінің атынан шығарған Исатай Кенжалиевтің мен және Еркін Нұрымбетов ағаларымыздың шығарған үлкен Махамбет атты күйлер жиынтығы осы Қанаш Иманбай Бақсақалдан жинаған 11 күйінің таза ноталық үлгісі қазір түсіріліп жастарға сол үлкен азық болып, сол қазір айналымға енді десек болады.
Zangar yazuşumuz Әбіш Кекілбай Махамбет күйлері хақында былай дейді. Махамбет күйлерінен кемеңгер азамат, кемел жанның басында бола берер 90 толғақ, 80 серпін сергелдің сезімдердің кең тынысы табылады. Нарының шағыл бұйраттарындай жолданып, бұратыла бүктеліп, кейде сүрбесіннің көк самығына көкірегінен малынып тұрған қара ойдың қатқылындай көсіліп қоя берер шежіре күйлер азаматтық қарым, батырлық қайрат, ақындық шабыттың неден туып отырғанынан хабар бергендей. Алып қосар жоқ осынау пікір Махамбет күйлерінің туған жердің киелі топырағынан тамыр тартарын меңзейді. Иә, Махамбет күйлері отты жырлары сияқты өршіл рухта туған, қылышты қыннан суырғандай ағалмас туындылар. Мысалға, қайран нарын күйіндегі өзекті өртер өкініш, ақынның абайламай айырылдым ар жақтағы елімнен, анау нарын деген жерімнен, тірі кеттім демеймін, кем болмады өлімнен деп, нарыннан безгендегі жыр шумақтарымен астасып жатқандай.
исатайдан айырылып кусаланган күндөрүндөгү туган кызгыш кыз өлөңүндөгү акын муңу өкүнүч күйү болуп домбуранын кош жегинде зар төккөндөй. Ау кызгыш кыз, кызгыш кыз, канатың катты мойнуң боз, исатайдан айырылып жалгыздык пен болдум дос. Эл корганы мен эдим, мен да айырылдым элимнен, көл корганы сен эдиң, сен да айырылдың көлүңнен. Аспанда ушкан кызгыш кыз, сени көлдөн айырган лашын кустың тепкини, мени элден айырган хан жаңгырдын экпини. Айтып айтпай немене, кусалык пен өттү кой, махамбеттин көп күнү. Батыс күйчүлөрүнүн ичинде махамбет шок бою озуп турат. Неге десек, узак сол өңөрдөн чыккан, узак бар. Сокур Эшжан бар, Байжума бар. Жана да айта берсек, үлкөн-үлкөн күйчүлөр болгон. Булардын ичинде бирок махамбеттин күйүгү курулумдук жагына алып караганда үлкөн көлөмдө жана формасы жагынан болсун, эч кандай күйчүгө окшомайт. Мисалы Байжуманын бизге жеткен, түркөчтүн жеткен күйлөрүндө каратсак, буундук формасы болсо, а Махамбеттин күйлөрү жыр сарындас жана өзүнүн толгоолары сыякты көлөмдү. Махамбеттин тарыхыйда тагдырлы туундусунун бири Кыйыл Карганы. Бастауын Орынбор өңөрүнөн алып, Кобда ауданын как жарып өтөтүн Кыйыл өзөнү Ойылга барып куят. Сол түнү Кыйыл тунуп аккан эле. 1838 жылдын 11 шилдесинен 12 шилдесине караган түн. Ер Исатай 500 гана сарбазы менен Гекенин муздай каруланган жазалоочу отрядына каршы чыгууга тәвекел эткен. Шайкас таңга карай басталган эди. Сол күнгү кан төгүскө Ак Булак жазыгы күбө, кан боп аккан Кыйыл өзөнү күбө. Исатай мен 19 жасар улу Оспан ажал кушат. Осылайша Исатайдан айрылган Махамбет артынан осынау кыян кескі шайкасты сүрөттөгөн, капыда кеткен ердин бейнесин сомдаган, жауга шапкан жана Кыйыл кыргыны деген күйүн чыгарып тартат. Thank you.
аршағымыз айтып кеткенде, мынау Махамбет бабамыз бүкіл күйшілердің ұстазы деп. Негізі мынау Құрманғазы менен Махамбеттің ортасында күйлерінде мынау ұқсастық бар. Негізінен енді айтатынымыз кішкентай ғой сол баяғы. Кішкентай күйінде енді айта берсем Махамбет күйінің Исатайдың Ақтабанай деген күйінің бір желістері бар, бір ұқсастар бар, бір элементтері бар. Енді сонау енді Махамбет пен Исатайдың жеңілісінен кейін қаншама тағдыр мойында жүрді Махамбеттің. Сол енді соны естіп өскен кішкентай кезінен халық аузындағы үлкен аңыздарды естіген мына Қос Батыр жайында. Әрине енді Құрманғазының күйі соған ұқсас келеді деген мен өзім ойым. Қарап отырсаңыз Махамбетпен тағдыры бірдей Құрманғазының. Сол кездегі Махамбеттің мойнына түскен қиыншылық, үлкен мынау қудалаушылық бұл Құрманғазының да мойын басында болды. Сол себепті менің ойым мынау енді әрине бүкіл соның рухымен бірдей болғаннан кейін Құрманғазының күйлері әрине Махамбеттің күйлеріне өте жақын келеді деген ойдамын. Махамбет Исатай өлгісін жем мен сағыз, Хиуа жағын паналайды. Бұл күнде Исатайдан айрылып, жалғыздықпен болдым кездеп, қамырықты күйін айтып, өлеңді жазады. Тірлікте жауласып өтпекке бекіген Баймағамбет Сұлтанның жасаған қысастығынан кескекті ердің соя, ер Махамбет қапыда көз жұмады. Ал Махамбеттің асқақ рухты өжет жырлары мен күйлері ұрпақпен бірге мәңгі жасары хақ.